Артық қыламын деп тыртық қылды. Қазақстан темір жолы ұйымының мерекелік жарнамасы көпшіліктің наразылығын тудырды. Әлеуметтік желі қолданушыларда мекемені сынға алды. Көтеріңкі көңіл-күй сыйлаймын деп, елордалықтар ашуына тиген ұйым қызметкерлері әрекеттері үшін кешірім сұрады. Олар ролик әлеуметтік желіде тұрғындардың қызу талқысына түсті, кейбір азаматтарға жарнама жақпаған сыңайлы. Біз жарнамаға байланысты туындаған жағымсыз көңіл-күй үшін кешірім өтінеміз. Жарнаманы жариялар кезде біздің ойымызда әйелдер қауымын ренжіту болған жоқ деді. Бұған қоса ерлермен иық тіресіп қызметте жүрген арулардың еңбегін жоғары бағалайтынын жеткізген.